Өскемендегі көп қабатты тұрғын үйлер құрылысы Нұрлы жол және спорт шағын ықшам аудандарында салынуда. Қазіргі уақытта құрылыс бөлімі тұрғын үй объектілерінің әлеуметтік мәдени инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымның белсенді құрылысы және абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Нұрлы жол және спорт шағын ықшам ауданында абаттандыру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Биыл Нұрлы жол шағын ықшам ауданында 600 орындық мектеп құрылысы аяқталып пайдалануға берілмек. Сондай-ақ ауданда 4 балабақша мен хоккей алаңының құрылысы басталмақ. Қазіргі уақытта көп қабатты тұрғын үй салу жұмыстары қарқынды қолға алынуда. Сондай жұмыстардың бірі Нұрлы жол және спорт шағын ықшам аудандарында жүргізіліп жатыр. Дәл қазір Нұрлы жол шағын ықшам ауданы бойынша 13 көп қабатты тұрғын үй салынуда. Оның 7-і бюджеттік, 6-ы коммерциялық тұрғын үй. Пайдалануға берілген тұрғын үйлер саны 25, ал толық салынып жатқан 39 көп қабатты тұрғын үй. Шағын ықшам ауданында электр, жылу және сумен жабдықтар жұмыстары кәріздің магистральдік сонымен қатар орманшылық инженерлік желілерімен қамтамасыз етілген. Дәл қазір біз спорт шағын ықшам ауданында тұрмыз. Бұл жерде 4 бюджеттік тұрғын үй салынуда. Мердігерлер сервис мол жауапкершілік шектеулі серіктестігі техникалық қадағалау сарапшысы Восток СТД компания. Құрылыс монтаждау жұмыстарын орындау сапасын жүйелі түрде бақылауда ұстайды. Авторлық қадағалау сарапшысы Авангард проект инженерлік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жоспары бойынша бұл тұрғын үйлер 2024 жылдың соңында қолданысқа берілетін болады. Бұл ретте облыс әкімінің тапсырмасы аясында Шығыс Қазақстан мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы әлеуметтік тұрғын үйлердің құрылыс монтаждау жұмыстарының сапасын тұрақты түрде бақылауда ұстайды. Қарақат Жақсылыққызы, Мейір Асхатұлы, Алтай ақпарат.